Жақында кинотеатрлар мен стримингті платформаларда Матрица 4 фильмі жарыққа шығады. Соған орай осы видеода мен Наруто мен Матрица әлемдерін салыстыруды, екеуінің ұқсастықтарын табуды жөн санадым. Сәлем достар, сіздермен аниме өмір, ал кеттік. Кишимото Масаши Гаараның дизайнын жасау барысында Наруто Шиппуденде оның киімін Матрицадағы Неоның киіміне ұқсатқысы келген. Яғни Масаши Кишимото Матрица фильмінен шабытталған. Және келесі мысалдар менің ойларымды сіздерге түсінікті ете түседі. Мысалға Нарутоның және Хашираманың клондары Матрицадағы агент Смиттің клондарына ұқсайды. Агент Смит өз клондарымен Неоға жабылса, ал Наруто дәл солай клондар арқылы төбелес жүргізеді. Хаширамамен жағдай сәл бөлек. Хашираманың клондарын ешкім Хашираманың өзінен айыра алмайтын. Ал фильмнің ішіндегі жай адамға агент Смитті оның клондарынан ажырату еш мүмкін емес. Осы орайда Хаширама клондарын тек Мадара ғана түп нұсқадан ажырата алғанын еске сала кеткенді жөн санап отырмын. Және Кишимото мырзаның Матрица трилогиясынан біраз идеяларды өз мангасында қолданғандығы көрінеді. Тағы бір қызықты ұқсастық мынада. Нео оқиға желісі бойынша о баста-ақ таңдаулының рөлінде болып, өз миссиясын орындау керек болса, Наруто жай ғана Хокаге болғысы келген баладан таңдаулы, яғни Ашура мен Индраның реинкарнацияларының біріне айналып шыға келді. Және Матрица фильмінде адамдарды машиналардан құтқаратын Нео есімді таңдаулы адам жайлы аңыз әңгімелер бар болатын. Және Неоның таңдаулы екені көріпкел программа Пифия арқылы расталса, Нарутода көріпкел бақа данышпан Огама Сеннин әлемді өзгертетін таңдаулы бала туралы аян көреді, және ол бала Наруто болып шығады. Матрица трилогиясында Неоны ұзақ жылдар бойы Морфеус іздесе, Наруто әлеміндегі әлемді өзгертетін тұлғаны Жирая іздеген болатын. Тағы да агент Смитке тоқталғым келіп тұр. Оның басқа агенттерді не Матрицадағы басқа программаларды өзіне айналдыруы маған сәл-пәл Арачимарудың басқа денеге көшуін ұқсатып отыр. Әрине екеуінің әдістері сырт көзге онша ұқсас болмағанымен, екі әдістің нәтижесі бір, яғни басқа адамның программаның денесін тартып алу. Наруто анимасында Мадара бүкіл әлемдегі адамдарды мәңгілік Цукиоми арқылы ұйқыға жіберіп, олардың чакрасы мен жубиді қоректендірсе, Матрица трилогиясында роботтар адамдардың энергиясын өздеріне қуат ретінде пайдаланды, және адамдарды Матрица атанған жалған әлем ішінде өмір сүрді. Нео мен Нарутоның тағы бір ұқсастығы, екеуі өз мақсаттарына толық жете алған жоқ. Нео адамдарды Матрицадан шығара алмады. Ол тек Матрицаны жаңартып, Матрицаның кезекті жаңартылған нұсқасы ғана пайда болды. Өз кезегінде Наруто да әлемдегі кешкілдік шеңберін жоя алмады. Ол тек уақытша бейбітшілікке қол жеткізді, және Рикуды Сеннин реинкарнацияларының арасындағы бітіспес алауыздықты ғана тоқтатты. Одан бөлек, Пейннің кейбір мүмкіндіктері және табиғаттағы бар стихияларды қолдануы, Неоның оқтарды тоқтату және от қолдану қабілетіне ұқсас болды. Бірақ бұл енді жай ғана кішігірім ұқсастықтар. Және Обитоның Камуи мен Хаширама жасушалары арқылы өз денесін Камуи әлемінде сақтау қабілеті. Нақтылап айтсақ, Обитоның басқа объектілерді кесіп өту қабілеті Матрицадағы Меровингеннің қасындағы екі егізде де болды. Ал егер сіздер Матрица трилогиясы мен Наруто анимасының әлеміндегі басқа мен байқамаған ұқсастықтарды да байқасаңыздар, комментке соларды жаза кетіңіздер. Ал егер Наруто Шиппуден анимасының барлық кемшіліктерін білгілеріңіз келсе, онда мына видеоны көріңіздер. Сау болыңыздар.